Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті момын мұсылмандар, бүгін өздеріңізбен қасиетті Бақара сүресінің 60-шы аятына тоқталатын боламыз. Алла тағала Бақара сүресінің 60-шы аятында «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, ва изи стасқа Муса ли қаумихи фақул надриб би асакал хаджар, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Аяттың мағынасы: Мұсаның бізден су сұрағанын естеріңе алыңдар. Аса таяғыңмен жартасты ұр дедік. Сол кезде Алла Тағала 12 қайнар бұлақтың көзін ашты. Әрбір рудың адамы өз бұлағының қайда екенін білетін. Ей пенделер, Алланың өздеріңізге берген ризықтарынан ішіңдер, жеңдер, бірақ жер бетінде бұзғыншылық жасамаңдар, жамандық таратпаңдар деп бұйырды. Тия атты өлкеде Исраил қауымы қатты шөл іркеген кезде Мұса алейхиссалам өзінің қауымы үшін су сұрады, дұға тіледі. Сонда Алла Тағала аса таяғыңмен жартасты ұр деп уахи қылды. Сол уақытта Алла Жақып пайғамбардан тараған 12 рулы елдің адамдары бір-бірімен таласып тартысып қалмасын деп 12 бұлақтың көзін ашып берген. Алла Тағала оларға осындай үлкен нығмет сыйлаған. Әрбір сол рудың адамы өздерінің бұлақтарының қайда екенін білетін. Сол себепті Алла Тағала өзінің жерден, көктен беретін барша ризық несібелерінен ішіңдер, жеңдер, бірақ жамандық таратпаңдар, бұзғыншылық қылмаңдар деп бұйырды. Құрметті жамағат, әр қайсымыздың бұл аяттан түсінеріміз: Алланы ұлықтау, Алланы әрдайым есімізге алу, шүкіршілік ету — бұл біздің басты міндетіміз. Алланың бізге берген нығметтерін санайтын болсақ, ешкім оның санына ешқашан жете алмайды екен. Сондықтан Алла баршамызға шүкіршіл, нығметін еске алушы, лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үммет болуымызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана әнилхамдулиллахи раббиль аламин, бирахматика я архамар рахим.